Павлодар облысында қараша айының өзінде 69 оқушы коронавирус инфекциясын жұқтырып алған. Олардың басым бөлігі облыс орталығының тұрғындары. Сонымен қатар 28 ұстазда коронавирустық инфекция расталды. Бүгінде оқушылар мен мұғалімдердің жағдайы қалай? Алдағы сюжетте. Жаңа оқу жылынан баста Павлодар облысында оқушылар арасында 98 кви жағдайы тіркелді. Олардың ішінде Павлодар қаласында 51, Ақсуда 16, Екібастұзда 5 жағдай. Қалғандары аудандарда анықталды. Ауырғандардың ішінде 61 оқушы қашықтықтан білім алса, 8 штаттық тәртіпте, 29-ы кезекші сыныпта оқыған. Қараша айының өзінде кви 69 балада анықталды. Бүгінгі таңда 98 оқушының 32-сі сауығып, 66-сы емделуде. Тек қана қараша айында 69 бала кви ауруына шалдыққан. Сонымен қатар облыста 6 мектеп карантинге жабылды. Оның ішінде 4 мектеп қазір жабық күйінде қалды. Мұғалімдер арасында кви ауруына шалдыққан 28 жағдай тіркелді. Оның ішінде 19 мұғалім қазір емделуде. Павлодар қаласынан 14 ұстаз, Ақсу қаласынан 4 кісі, Екібастұз қаласынан 2, Тереңкөл ауданынан 1, Павлодар ауданынан 1 кісі және Ертіс ауданында 5. Мұғалімдердің 6-ауы мектепте сабақ берсе, 22-сі қашықтықтан жұмыс жасаған. Қазіргі уақытта Ертіс ауданында нөмірі 1-ші, нөмірі 4-ші мектептер, Ақсу қаласында нөмірі 2-ші мектеп, Екібастұзда нөмірі 7-ші мектеп гимназиясы жабылды. 2-ші 90 басталғалы бір кезекші топ жабылып, 15 бала қашықтықтан оқытуға жіберілді. 2-ші 90-да Успен ауданының 3 мектебі және Ертіс ауданының 4 мектебі қашықтықтан оқытуға көшті. Жалпы бүгінгі таңда облыста 18 жасқа дейін 61 бала ковидпен сырқаттанып жатыр. 61 баланың ішінде 36-сы бұл мектеп жасындағы балалар, 25 бала мектеп жасына дейінгі балалар, және де колледждің студенттері бар 4-теуі, және де жоғарғы оқу орнының бір студенті, яғни 18 жасқа дейінгі бір студент бар. Оның 10 баласы жаңағы стационарлық емдеуде, 51 бала жаңағы амбулаторлық деңгейде ем алып жатыр. Балалар арасында ауыр жағдаймен жаңағы тіркелген жағдайлар жоқ. Балалардың жағдайы орташа немесе жаңағы қанағаттарлық деп олар жаңағы барлық керекті медициналық емді толықтай деңгейде қабылдап жатыр. Аты жаман ауру жасты таңдамайды. Ол жаңа туған сәби мен егде жастағы қарттарға да жұғуы мүмкін. Сондықтан барынша сақтық шараларын ұстанған абзал. Самал Қалиқызы, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.